қайырлы күн құрметті студенттер он бірінші он бірінші апта дәрісі қазақтың ұлттық жазба әдеби тілі пәніміз қазақ әдеби тілінің тарихы біз бұның алдындағы оныншы аптада он тоғызыншы ғасырда қазақ әдеби тіліне арнайы тоқталдық он тоғызыншы ғасырдың алпысыншы жетпісінші жылдарына дейінгі қазақ әдеби тілін танытатын үлгілерге оның ішінде он тоғызыншы ғасырдың бірінші жартысы біз осы аталған кезеңдер алғашқы кезеңдердегі әдеби тілді синтездеу дәуірі деп атаған болатынбыз бүгінгі тақырып қазақтың ұлттық жазба әдеби тілі жоспарымыз бойынша қазақтың ұлттық жазба әдеби тілінің қалыптасуына арнайы тоқталамыз ә, осы ұлттық жазба әдеби тілді қалыптастырудағы белгілі ағартушы тұлға ыбырай алтынсариннің еңбегі орны мен рөлі мәселесі үшінші мақсаттық стиль яғни функционалды стильдер тобының ішіндегі қоғамдық публицистикалық ғылыми көпшілік стильдердің пайда болуы және сол кезеңдегі жай күйіне тоқталмақпыз сонымен қазақтың ұлттық жазба әдеби тілінің қалыптасуы дейтін мәселе бұл бірнеше ғасыр бойы ауызша және жазбаша түрде дамып келген қазақ әдеби тілі он ғасырдың соңғы ширегінде синтезделіп ағартушы демократтық жаңа әдебиеттің туымен ұштасты ыбырай мен абайдың яғни ыбырай алтынсарин мен абай құнанбаевтың мол әдеби педагогтық қазынасында жас баспасөз беттерінде енденді туа бастаған азаматтық тақырыптағы әдебиет үлгілерінде ауызша әдеби тілді әрі қарай жалғастырған ақындар шығармашылығында әлі де туып келе әлі де туып жалғасын тауып жатқан өзге де әдебиет үлгілерінде қолданылды қазақтың байырғы ауызша адамған және жазба сипат алған әдеби тілі жаңа кезеңге көшті бұл кезеңнің бұлайша булуының яғни осылай қалыптасуының бірнеше факторы бар бірінші жаңа ұлттық жазба әдебиет туды жазба әдебиеттің түрлері көбейді қазақтың көркем әдебиеті поэзиясы жазба түрге көшті енді қаламгерлердің дені мұсылманша сауатты болды Бір қатары ыбырай абай шәңгерей жаяу мұса тағы басқа орысша сауатты болды орыс әдебиетін оқитын дәрежеде болды мерзімді баспасөз пайда бұл бұрында да болды қазақ даласында әрі қарай қарыштап кезең кезеңмен дами бастады азаматтық тақырыпта әдебиеттің жарық көре бастауы діни әдебиеттің таралуы ең бастысы кітап баспа өмірге келуі оның ішінде кітап бастыру ісінің өмірге келуі осылардың барлығы қазақ даласына жазба дүниені алып келді жазба әдебиет бұрынғы әдеби жазба түрде кеңнен қызмет ету актісін туғызды -да. ал жазба сипаттың өріс алуы тілді жаңа сатыға көтеретін фактордың бірі бұл жоғарыда айтқан бірінші факторымыз екінші көркем әдебиеттің өзі кеңіді көркем проза жанры пайда болды поэзия жанры өз түрленді көркем әдебиет қамтитын тақырыптар кеңейді кең тақырып мол лексика фразологиялық байлықты талап етті әдеби тілдің лексикограмматикалық грамматикалық және көркемдеу элементтерімен молығуы түрленуі жетілу процесінде жаңа бағыт жаңа тәсіл жаңа жолдар пайда болды яғни сапалық өзгеріс туды ал сапалы өзгеріс тіл дамуының жаңа кезеңге көшуін танытатын келесі белгілерінің бірі үшінші қоғам дамуының бұл дәуірінде әдебиет түрлері көбейді бұрын екі үш жанрлы болып келген қазақтың әдеби дүниесінде қоғамдық публицистикалық оқу педагогикалық жартылай ғылыми әдебиет жанрлары пайда болды жаңа жанрлар жаңа стильдерді туғызды осының нәтижесінде әдеби тілдің қызмет аясы мен мазмұны жаңа сипатта кеңіді жаңа белгілерге ие болды төртінші әдеби тіл эволюциясының жаңа сатыға көтерілуіне себепкер болатын алғы шарттар пісіп жетілді ол алық шарттар деп қоғамның саяси экономикалық құрылысының халықтың мәдени рухани дүниесінің жаңа кезеңге көшуін әсіресе оқу білім кітап бастырудың жаңаша қарқынмен жаңа сипатта дами бастауын атауға болады сондай ақ тіл тәжірибесінде саналы түрде қызмет ететін қайраткерлердің қазақтың классик демократ тұлғалар тұлғасы ыбырай алтынсарин және демократ классик ақыны абай құнанбаевтың қазақ зиялыларының озат ойлы өзге де өкілдерінің қазақ тілі мен әдебиетінің жинап зерттей бастаған ориенталист ғалымдар өзге ұлттың өкілдерінің және өзге де ғалымдардың сонымен бірге осы саладағы зерттеуші ғалымдардың болуы қазақтың әдеби тілін ұлттық сатыға көтеруде үлкен рөл атқарды осы аталған себеп факторлар қазақ әдеби жаңа кезеңін туғызды жаңағы айтып отырған біздің қазақтың ұлттық жазба әдеби тілінің қалыптасуының негізін қалады жаңа жазба әдеби өзінің әлеуметтік қызметі стильдік ә әлеуметтік қызметі стильдік тарамдалу жағынан өзіне дейінгі ауызша дамыған қазақ әдеби тілінен де ескі жазба дәстүрді жалғастырған кітаби тілден де өзгешеленіп тұрды ауызша дамыған әдеби тілден жаңа кезеңдегі әдеби тілдің ерекшелігі оның жазба сипат алуында қызмет ету аясының кеңеюінде лексика грамматикалық нормаларының айқындалуы тұрақталуы жаңа стильдік салаларға ие болуы көркем әдебиетте әсіресе поэзия көркемдік образдау тәсілдерінің түрленіп молайып жаңаруында болды міне осы мәселелерді біз мында слайдқа арнайы салдық яғни қоғам дамуының барысындағы қандай жаңа сипатта жаңа белгілер пайда болды дейтінді барлығында слайдқа сыйдырып салған болатынбыз осы ұлттық жазба әдеби тілдің қалыптасуындағы аса көрнекті демократ ағартушы ыбырай алтынсариннің қызметін біз екі түрлі аспектіде қарастырамыз оның біріншісі таза оқу ағартушылық бағыттағы еңбегі екіншісі ыбырай алтынсариннің Ә, табиғат туралы кәдімгі қоршаған орта табиғат туралы туындылары деп солардың барлық көркемдік үлгілерін біз слайд барысында талдап және оның өзіндік ерекшеліктерін атап көрсеттік ыбырай алтынсарин жалпы өзінің жазушылық әрі ғылыми қызметімен ол этнография саласына мақалалар жазған және қазақ тілінің грамматикасы туралы шағын жұмыс жариялаған қазақтың жаңа жазба тілінің даму бағытын нұсқаған стильдік тарамдалуына жол салған көркем проза стилінің негізін салған тұлға Әбір алтын алтынсариннің арнайы осындай барлық ә, оқу ағарту ғылыми мұраларын ұлттық жазба әдеби тілнің қалыптасуындағы рөлін зерттеген филология ғылымдарының докторы бұл туралы арнайы зерттеуі бар секерхан секер апай хасанованың үлкен зерттеуі бар ыбырай алтынсарин шығармаларының тілі және ұлттық жазба әдеби негізін қалыптастырушы дейтін ыбырай алтынсарин өлеңдерін біз мазмұн жағынан жоғарыда да айттық дидактикалық мәндегілер және табиғат құбылыстарын зерттейтін туындылар тобы он тоғызыншы ғасырдың екінші жартысында қазақтың ұлттық жазба әдебие функционалдық стильдерге тарамдалу жағынан да ерекшеленді біз бағана жоспарда айтқан болатынбыз қоғамдық публицистикалық стиль және ғылыми стильдің ғылыми көпшілік стильдің қалыптасуы деп қоғамдық публицистикалық стильдегі әсіресе баспасөздің рөлі үлкен болды сол қазақ даласына таралған баспасөздің қазақ баспасөзі бұл профессор бейсенбай кенжебаевтың Ә, пікірі бойынша ә, Тұрғай газеті ауыл шаруашылығы листогы ә, немесе жаңағы үшкілтай сұпанбебрдианың пікірі бойынша түркістан уәлиятының газеті дала уәлиятының газеті қоғамдық публицистикалық стильдің әрі қарай қалыптасуына ә, қалыптасып дамуына үлкен әсер етті лексика саласында грамматика саласында слайдта берілгендей үлкен ә, толығулар болды енді осылардың дұрыс жазылуы сауаттылығы емле мәселесін мында графика орфография саласында деп біз түр... түркі орфографиясы тәртібін ұстады деп ол дәстүр бойынша мынандай деп арнайы слайдқа салдық қорытынды 19 тоғызыншы ғасырдың екінші жартысында қазақтың ұлттық жазба әдеби тілі қалыптасуында ыбырай алтынсаринның рөлі өте зор бірнеше ғасыр бойы ауызша және жазба түрде дамып келген қазақ әдеби тілі он тоғызыншы ғасырда он тоғызыншы ғасырдың ә, екінші жартысынан бастап қазақтың ұлттық жазба әдеби тілі қалыптасты деп, қалып деп ә, солай деп танимыз және ондағы ыбырай ә, алтынсариннің рөлінің ерекше екендігін біз мына жұмысымыздың қорытындысында арнайы көрсеттік түйінде және соңғы жағында пайдаланған әдебиеттер тізімі берілді құрметті студенттер бұл әдебиеттер тізімі шектелмейді сіздер өз тараптарыңыздан да ізденіп бұл қатарға қоса аласыздар тыңдағандарыңызға рахмет біз біргеміз